Ассаламу алейкум, эфирде жаңалықтар, студияда жұмыс істейтін Азамат Әбілқайыр. Президент Жанар Жағармай қорының бірден азайып кетуіне жол берген ведомство жұмысын сынғалды. Қасым Жомарт Тоқаев, энергетика министрі Мағзум Мырзағалиевті қабылдап, тиісті тапсырмалар берді. Ресейдің энергетика министрлігімен келісі жүргізіліп жатқан айтылды. 150 мың тонна дизель отыны көршілден импортталған. Өнеркәсіппен халықты электр энергиясымен үздіксіз қамтамасыз ету, сонымен қатар қосымша өндіріс қуаты көздерін құру қажет екеніне назар аударылды. Тапшылықтың орнын толтыру үшін Атырау мұнай өңдеу зауытындағы жөндеу жұмыстары 2022 жылға шегерілген. Қазіргі уақытта жағдай тұрақталып келеді. Алдағы 10 жылдықта электр энергиясын тұтыну көрсеткіші жыл сайын өседі деп күтіледі. Осыған байланысты жаңартылатын энергия көздерін газ және гидроэлектр станциялары есебінен өндіріс көлемін ұлғайту жоспарланып отыр деді Мағзум Мырзағалиев. Цифрлық майнинг саласын бақылау үшін қабылданып жатқан шараларды да таныстырылды. Қасым Жомарт Тоқаев үкіметке аталған жұмыстарды жылдамдатуда майнингті заңнамалық тұрғыдан реттеу мәселесін кейінге қалдырмауды тапсырды. Түркияда Астана ЛРТ компаниясының бұрынғы басшысы Талғат Арданды анықтау және қамауға алу шаралары жүргізіліп жатыр. Бұл туралы бас прокурор Ғизат Нұрдәулетов мәжіліс депутаттары сауалына берген жауабында айтты. Талғат Ардан Түркия аумағында деген ақпараттан кейін аталған мемлекеттің құзыретті органдарына оны беру туралы сұрау салынған, оған жауап ретінде Түркияның Интерполы Талғат Арданды қамауға алу туралы қаулы шығарған. Сонымен қатар Қазақстан ақш әділет министрлігіне Нұрсұлтан әкімінің бұрынғы орынбасары Қанат Сұлтанбековті экстрадициялау туралы өтінішті жолдады. Сұрау салу америкалық тараптың қарауында жатыр. ЛРТ ісі бойынша тергеу барысында анықталған залал сомасы 5,8 миллиард теңгені құрады. Қанат Сұлтанбеков пен Талғат Арданның тікелей жымқырған үлестерін анықтау мүмкін болмады. Энергетика министрлігінің сұйытылған мұнай-газ басқармасының бұрынғы басшысы Нұрбек Амангелдіұлы 8 жылға бас бостандығынан айырылды. Бүгін елордадағы нөмірі 2-ші Алматы аудандық соты осында үкім шығарды. Нұрбек Амангелдіұлы өткен жылы сыбайлас жемқорлыққа қатысы бар деген күдікпен ұсталған, оған кейбір өңірлерге көгілдір отынды көбірек бөлген, шикізатты сатып мемлекетке шығын әкелді деген айып тағылған. Тергеу нәтижесінде Нұрбек Амангелдіұлының құжаттарға лауазымын асыра пайдаланып жалған мәліметтер енгізгені белгілі болды. Қаржылық мониторинг агенттігі бұрынғы денсаулық сақтау министрі Елжан Біртановтың ісіне қатысты мәлімдеме жасады. Бұған дейін әлеуметтік желілерде Біртановтың қылмысын дәлелдейтін дәйектер жоқ болғандықтан істі әдейі созбаққа салып жатыр деген сыбыс тараған еді. Алайда Қаржылық мониторинг агенттігі бұл ақпараттың шындыққа жанаспайтынын жеткізді. Бұл ақпараттың ақиқат еместігін және қоғамда қате түсінік қалыптастыруға бағытталғанын хабарлаймыз. Қылмыстық істі тергеуді ағымдағы жылдың 7-ші шілдесінде аяқталды. Бұл туралы бірнеше рет ақпарат берілді. Осы уақыттан бастап қорғау тарапы қылмыстық іс материалдарымен танысуда. Тек содан кейін іс сотқа мәні бойынша қарастырылуы үшін жолданады. Күдіктінің кінәлі немесе кінәлі еместігі туралы мәселе тек сотпен ғана шешілуі тиіс. Бұрынғы денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов былтыр ұйғымақ қалынған еді. Соттың соңғы шешімі бойынша қамақ мерзімі 14-ші қарашаға дейін шегерілген. Оған алдымен бюджет қаржысын жымқырды деген айып тағылған. Кейін бұл айыбы қызметтік өкілеттілігін асыра пайдаланды деген бапқа ауысты. Алматыдағы Назарбаев зияткерлік мектебінде оқушының өліміне әкеп соққан жағдайға не себеп болды? Бұған қатысты мектеп немесе білім және ғылым министрлігі әзірге нақты түсініктеме берген жоқ. Ал жергілікті полиция оқиғаның мән-жайын тексеріп жатыр. Жауапты ведомство тек марқұм баланың ата-анасымен тұрақты байланыс екенін хабарлады. Тергеу қорытындысын күтеміз деді балалар құқығын қорғау комитеті. Бүгін марқұм оқыған мектептің балалары өзіндік акция ұйымдастырды, бірақ бұл әрекетін олар психолог немесе кураторға қарсы жасалмағанын айтып, тек гендерлік теңдікке арнаған алға тартты. Әлеуметтік желіде оқушы бөліміне қатысты қарама-қайшы ақпараттар тарап жатыр. Балалар құқығын қорғау жөніндегі комитет өкілдері марқұм болған баланың ата-анасымен тұрақты байланысты. Тергеудің ресми қорытындысын күтуіміз керек. Соның нәтижесінде тиісті шаралар қабылданады.
Өзгеде ақпараттар. Жамбыл облысы Жуалы ауданында орталық саябақтың құрылысы сапасыз жүргізілген. Былтыр ғана жаңғыртылған демалыс орны бір жылға жетпей тоз-тозы шықты. Жергілікті қоғам белсендісі осылай деп дабыл қақты. Оның пікірінше, саябақты жөндеуге жұмсалған қаржы талан-таражға түсіп, құрылыс кезінде сапасыз материалдар пайдаланылған. Электр жүйесі қалай желілер жүргізген. Қараңыз, шөтті талғалы қойған. Шөтшік қой кәдімгі? Шөтшік болу керек, е? Шөтшік қой мұны? Шөтшікті. Сөйме анам проводтарды талдармен жүргізген қой. Көріңіз ғой. Ана тренажерлерді сол кезде сынып атқан. Жуалыдағы орталық саябақтың қазіргі сиқы осы. Демалыс орны былтыр пандемия өршіп тұрған кезде толық жөндеуден өтіп, ел игілігіне берілген. Салынған стрит-воркаут қирап, қазір жарамсыз болып қалған. Кітап оқу алаңы ашық аспан астындағы сахна бағандары майысып, кейбіреуі бос тұр. Ал су бұрқақтар тозып, төселген кеспе тастар ойдым-ойдым болып кеткен. Алысқа бармай-ақ, міне қараңыздар. Мына құбыр түбінен жұлынып кеткен. Міне мына бөренен көтерсек, былай су атқылайды. Ал оны тоқтатып, жөндеудің орнына міне былай етіп бөренен қоя салған. Тұрғындардың айтуынша, бұл су жаз бойы осылай тоқтаусыз ағып жатқан көрінеді. Жөндеу жұмыстарына бюджеттен 90 миллионнан астам теңге жұмсалған. Қоғам белсендісі Талғат Қуатбеков құрылысқа осыншама қомақты қаржы кеткеніне күмәнданады. Оның айтуынша, саябақтың бір ғана кіреберісінің өзі 7,5 миллион теңгеге жөнделген. Мәселен айтып, құзырлы органдарға бірнеше мәрте шағымданған. Тіпті мердігер Жасыл Жуалы мекемесінің жауапты тұлғаларына қатысты қылмыстық іс қозғалғандығын айтып отыр. Саябақтыға жұмсалған қаражатты ескеретін болсақ, бұл саябақты қымбаттығына қарағанда халықаралық Forbes журналына тізіміне енгізуге болады. Мемлекеттік аудит департамент тексеріс жүргізілген, олар жаңағы растап отыр. Мына аркаға 7 миллион 448 500 теңге кеткен. Сыбайласы қарсы департаменті июль айында қылмысты жаңағы сотқа дейінгі тергеп тексеруді жаңағы экспертизаға байланысты қысқартып тастады. Қандай экспертиза жүргізген белгісіз. Қоғам белсендісі істі аяғына дейін жеткізем дейді. Алдағы уақытта сотқа шағым түсірмек. Әкімдік тарапы саябақты жөндеу толық талапқа сай істелді деп отыр. Сапасына да қанағаттанады. Ал жыр болған нысанның кіреберісін жөндеуге үш есе аз ақша бөлінген. Езіліп кеткен кірпіштердің барлығы, ол келешекте құлап қалуы мүмкін. Сондықтан қайтадан ол арканың барлығын былайша айтқанда толығымен алып, сол қаралған қаржымен 2,5 миллион осы арка тұрғызды. 7,5 миллион деген қаржы қаралған жоқ. Менің тарапымнан 2,5 миллион қаржы ғана жұмсадым мен ол жаққа. Ал ойға басқа артық ақша жұмсаған жоқпыз. Қалай болғанда да саябақтың қазіргі жағдайы мәз емес. Аумағындағы жер телімінің біраз бөлігі жекенің қолына өтіп кеткен. Жаңадан егілген ағаш көшеттері қурап шашылып жатыр. Көпшілік демалып, мәдени шаралар өтетін ауылдағы санаулы орындардың осындай күйде тұруы ауданғасын. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, хабар 24. Ақтаудағы қызғалдақтар алаңын мердігер эскизге сай қайта безендірмесе, түгел алынып тасталады. Бұл туралы қала әкімі айтты. Шаһар басшысының сөзінше, нысанды әкімдік әлі қабылдап алмаған, мердігерге ақша аударылмаған, себебі инсталляция толық аяқталмаған жұмыс жүріп жатыр. Дегенмен, бітпей жатып жергілікті тұрғындардың сынына ұшырады. Әлеуметтік желіде халық 15 миллион теңге желге ұшты, сапасыз жасалған деген пікір білдірді. Қала әкімі нысанның қазіргі келбеті алғашқы эскизіне сәйкес келмейтінін де жеткізді. Бізге жобаны мердігер мекеме таныстырғанда әдемі болатын. Егер жұмыс біткенде солай шықпаса, жинап алсын да кетсін. Шығындарын өздері көтереді. Бізде ешқандай міндеттеме жоқ. Түркістан облысындағы Келес ауданында қызанаққа вирус түсіп, өнімді жойып жіберген. Салдарынан шаруалар шығынға батты. Вирустың таралуы әлі өршіп тұр, амалы таусылған жұрт қурап кеткен көкөніс алқабына мал жаюға мәжбүр. Өңірдегі әріптесім Нұрсұлтан Мұхамеджан шаруалармен жүздесіп қайтты. Осыдан бір-екі ай бұрын жайқалып тұрған қызанақ дәл өнім берер кезде қурап кетті. Сарғайған алқапта солып қалған өнім мен шұрық тесік жапырақтар ғана жатыр. 20 жылдық тәжірибесінде мұндайды көрмеген Нұржан Омаров химиялық дәрі-дәрмек көмек түспеді деп отыр. Бұған дейін біз 100 тоннаға дейін өнім алып отырғанбыз. 80 тонна, 100 тонна өнім алып отырғанбыз. Қазір өнімді көріп тұрсыздар, мына жерде уже 10% да шықпайды. Бұны даже базарға апаруға мүлдем болмайды. Ол уже карантинный объект, уже 100% жеп қойған. Зиянкес қолданып жүрген дәрілерге бой бермейді. Қызанақтың бұл күйесі жылдам көбейіп тұқымын тез жаяды. Жапырақты көктей солдырып, сабағын қуратады, жемісті жарамсыз күйге түсіреді. Төртеуі де.
қаласаңыз, уже жарамсыз уже. Ал Жамал Абдуллаевтың жылыжайында қазір мал жайылып жүр. Себебі 7 гектарға егілген қызанақты зиянкестен қорғап қала алмады. Шарасыздықтан бәрін тамырымен жұлып алып тастады. Таза тақырға отырғанымыз осы болатын жарын. Қанша еңбек ақы, жұмысшы, оның расходтары, дәрілі дәрмек дегендей. Бұлайша айтқанда қиын жағдай қап кеттік. Туто Абсолюто деп аталатын қызанақ күйесінің келестегі егістік алқаптарына ауыз салғанына 3-4 жылға жуықтапты. Оған қарсы күресуге дәрменсіз шаруалар бұл мәселеге ғалымдар араласса деген өтініш айтты. Ғылыми зерттеу институттарын жұмылдырып, биологиялық күрестің жаңа тәсілдерін табу керек дейді. Себебі жергілікті биліктен қолдау жоқ. Олар өз жеріңді өзің қорға деген уәж айтады. Зиянкестер жаңа айналысатын, жаңа шығатын жерлердің барлығы ұзақ мерзімді жалға алынған. Азаматтардың өзі өздерді ізденіп, бұны жаңағыдай өз тараптарында жұмыс жүргізу керек. Ауданның барлық жерінде осы проблема. Қазір келес ауданында дәл осындай 72 гектарға жуық жылыжай алқабы бар. Былтыр одан 7000 тоннадан астам көкөніс жиналған. Ал биыл оның дені зиянкеске жем, алатын өнім кем болайын деп тұр. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Азамат Саметов, Нұрмахан Бекмұратов, Хабар 24, Түркістан облысынан. Қарағанды облысында тұңғыш рет ауылдық жерде жабық хоккей корты ашылады. Спорт нысаны Шахтер ауылында бой көтереді. Ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша қазынадан 159 миллион теңге қаржы бөлінген. Жалпы өңірде тағы қандай жұмыстар атқарылды, оны облысқа премьер-министрдің тапсырмасымен барған үкімет басшысының орынбасары Ералы Тоғжанов тексерді. Әлі халықпен кездесті. Шахтер ауылының бүгінде тұрмысы жайлы, дастарханы майлы, ал тұрғындары жаппай еңбекпен қамтылған. Санаулы жылдың ішінде мұнда бірнеше әлеуметтік нысан бой көтеріп, жұмыс істеуге келген жас мамандарға жаңа баспана беріліпті. Жол жөнделіп, көше абаттандырылған. Бұл игі жұмыстардың басым көпшілігі ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша жүзеге асып отыр. Енді жыл соңына дейін мұнда жастар аллеясы мен жабық хоккей корты салынбақ. Ауыл ел бесігі бағдарламасы арқылы елді мекенде көп шаруа атқарылды. Бұл біз үшін өте жемісті жоба болды. Соның арқасында еліміздегі ең үздік 30 ауылдың қатарына еніп отырмыз. Ең бастысы елді мекенде халық тұрақтап қалды. Мұндай жаңа жобалар Нұра кентінде де жалғасын тапқан. Музыка мектебі мен мұражай жұмысы бірізге қойылған. Аласакаров ауданының орталығында жасөспірімдер мен балалар сарайы жөнделіп, техникалық орталық ашылыпты. Енді ауыл балалары осында түрлі үйірмелерге қатысып жүр. Ең үлкен жұмыс елді мекендегі 53 көшенің барлығына асфальт төселген. Жолдарымыздың бәрі асфальттанып, тротуарлар салынып, саябақта ремонт болып, ошым, енді былай жалпы айтқанда ауыл ел бесігі жобасы көп осы біздің Асакаровқамызға өзгерістер әкелді жақсы жағынан. Жалпы соңғы 3 жыл ішінде Қарағанды облысы бойынша ауыл ел бесігі бағдарламасы арқылы 179 елді мекеннің әлеуметтік және инженерлік инфрақұрылымы ретке келтірілген. Онда қазір 230 мың халық тұрып жатыр. Шамамен 6 мың жаңа жұмыс орны ашылыпты. Өңірге жұмыс сапарымен келген вице-премьер Ералы Тоғжанов атқарылған шаруаларға оң бағасын берді. Ең алдымен ауылдың жолдарына байланысты, ауылдың инфраструктурына байланысты негізгі мәселелер, сонымен қатар әлеуметтік салаларға байланысты. Мектептер бар, мәдениет үйі бар деген сияқты, сондықтан оларға байланысты әжептәуір кәдімгідей біраз үлкен жұмыстар жасалған. Нақты айтқанда облыс бойынша соңғы 3 жылдың ішінде 13 миллиард тек қана ауыл бесігі бағдарламасы арқылы қазір жүзеге асырылып отыр. Жұмыс барысында Ералы Тоғжанов жергілікті халықпен емен жарқын әңгімелесіп, олардың өтініш тілектерін тыңдады. Вице-премьердің өңірге сапары ертеңде жалғаспақ. Ардақ Асылханұлы, Сайран Ақанбаев, Аслан Демесбаев, Хабар 24, Қарағанды облысынан. Биыл Павлодар облысында 25 мың адам тұратын 22 ауылдық округтің инфрақұрылымы жаңартылады. Ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша 70 жоба жүзеге асып жатыр. Бүгінгі таңда басым бөлігі аяқталған. Әлеуметтік нысандар күрделі жөндеуден өтіп, ауыл көшелеріне жаңадан асфальт төселді. Үкімет басшысының орынбасары Роман Скляр Павлодар облысында 5 ауылдық округте болып, мәдениет үйлері мен мектептерге жүргізілген күрделі жөндеудің сапасын көрді. Жаңадан салынған жолдармен танысты. Мәселен, Павлодар ауданындағы Новочерноярка ауылында 240 орындық мәдениет үйі мен кітапхана жаңартылған. Күрделі жөндеу 500 бала баратын ауыл мектебінде қамтыды. Бұл ауылда 4 көшеге асфальт төселген. Талдықорғанда жолбарыс би Жылқайдарұлының 350 жылдығы тойланды. Іс-шара аясында
тарихи тұлға жайлы ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Ел қорғаған батырдың жер тұтастығы үшін жүргізген күресі тарихи драмада алғаш рет сахналанды. Сонымен қатар облыс орталығында еңселі ескерткіш бой көтерді. Жолбарыс пен Жылқайдарұлының ескерткіші жаңадан бой көтерген болашақ шамауданына орнатылды. Тас тұғыр үстіндегі атты мүсіннің биіктігі 5 метр, салмағы 60 тонна. Қоладан құйылған композицияның мәні мен мағынасы терең. Астындағы тасының өзі жеке бір туынды болып тұрды. Еркін даланың шыңы. Соның өзінің шыңына жеткен жолбарыс би бабамыздың биігін көрсетіп, атының қимылдарына дейін экспрессиясын соның бәрін іздеп тапқан сияқтымыз. Тарихи тұлға 1671-1761 жылдар аралығында Жетісу өлкесінде өмір сүрген. Ол жаугершілік заманда қол бастаған батыр бейбітшілік кезінде әділдікті ту еткен би болыпты. Тәуелсіз ел болып бір күнде құрай қалған жоқпыз. Бабаларымыздың еңбегіменен, солардың қанымен, солардың айзасының шүменен осы тәуелсіздікке жеттік. Сондықтан да бүгінгі ұрпаққа соны насихаттасақ, және солар отаншылдықты, әділдікті бойларына қасиет тұтса, атқарған ісіміздің нәтижесі болған деп білген болар еді. Мерейтой аясында Рухты елдің жолбарысы атты ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Онда аңыз болып жеткен абыз және Жылқайдарұлы жолбарыс би елінде атты қос кітаптың тұсауы кесілді. Жолбарыс бидің 18-ші ғасырдан бері қарай елдің жадындағы електен өтіп бүгінгі заманға жетуі ол жайдан жай емес. Оның халыққа, елге, жұртқа сонда қиын заманда пана болғандығын, бас көз болғандығын көрінісі. Сонымен қатар Бекен Римов атындағы театрда белгілі журналист Серік Сарбайдың «Аманат» атты тарихи драмасы қойылды. Онда жолбарыс бидің өмірі мен халқымыздың ұлт азаттығы және жерінің тұтастығы үшін жүргізген ұлы күресі сахналанды. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Алматы облысынан. Түркістанда халықаралық әмен анимациялық фильмдер фестивалі басталды. Биыл үшінші рет ұйымдастырылған байқауда екі күн бойы түркітілдес мемлекеттерден келген белгілі авторлардың үздік туындылары көрермен назарына ұсынылады. Фестивальге неше анимациялық фильм қатысып жатыр? Биылғы байқаудың ерекшелігі неде? Әріптесім рет-ретімен айтып береді. Отандық және бауырлас түркі елдерінен келген белгілі мультипликаторлар Түркістанға жиналды. Алдымен олар Орталық Азиядағы ең ірі анимациялық фестивальдің қызыл кілемімен жүріп өтті. Әзербайжан, Башқұртстан, Қырғызстан, Өзбекстан, Татарстан, Тәжікстан мен Түркияның білікті мамандары байқауға өздерінің ең таңдаулы туындыларын алып келген. Участвуем уже не первый год. Біз бұл фестивальға бірінші рет қатысып отырған жоқпыз. Өткен жылы «Ағыс» деген фильмімізді қазылар алқасы жақсы қабылдады. Өзіндік көрермендік стилде қойылған үздік анимациялық фильм атағын жеңіп алдық. Биыл тағы жеңіс тұғырынан көрінеміз деген үмітпен келдік. Биылғы фестивальға үздік деп танылған 49 анимациялық фильм ұсынылып отыр. Олар әртүрлі жанрды қамтиды. Туындыларды әйгілі шетелдік аниматорлар мен отандық білікті мамандар бағалайды. Олардың қатарында әлемге танымал суретші аниматор Александр Доргов та бар. Бұл біздің фестивальдің ең үлкен өзгешелігі бұл оқу модулі. Яғни бұл фестивальдің аясында тренингтер мен мастер-класстар ұйымдастырады. Disney компаниясында жұмыс істеген әлемге танымал үздік туындылардың жасалуына қатысқан Александр Доргов дәріс оқиды. Сонымен қатар бәрімізге танымал Маша және Аю деген мультфильміміз бар. Соның жасаушылары, режиссері дәріс өтеді біздің қазақстандық мамандарға. Фестиваль түркістандық балғындардың да есінде ұзақ сақталатын болады. Себебі шара аясында бүлдіршіндерге түркі елдерінің үздік мультфильмдері тегін көрсетілді. Ұрпақ тәрбиесіндегі рөлі анимация дейміз, мультипликация дейміз орасан зор. Өйткені ғалымдардың өздері де мойындайды, анимациялық фильмнің жалпы экранының бала тәрбиесіне отбасы қарағанда ықпалы 2-3 есе үлкен. Сондықтан осындай фестивальда біздің өз елімізде өтіп, біздің осындай рухани өмірімізді байытып атқанның өзі үлкен қолдау. Амен анимациялық фильмдердің дәстүрлі байқауы. Қазақ мультфильмінің атасы атанған әйгілі Амен Қайдаровтың құрметіне 3 жылдан бері өткізіліп келеді. Мамандар фестивальді болашақта шетелде ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Самат Нағашыбекұлы, Хабар 24, Түркістаннан. Хабарымызды жалғастырамыз. Лондонда Қазақстанның жаңартылатын энергия көздері саласындағы мүмкіндіктері таныстырылды. Британиялық бизнесмендер елімізде баламалы энергия жобаларын іріктеуге арналған халықаралық аукционға шақырту алды. Ұлыбритания астанасындағы әріптесім ғалымжан Қараманұлы сабақтайды.
Қазақстанның жаңартылатын энергия көздерін дамыту саласындағы әлеуеті зор. Еліміз 2060 жылға қарай көміртегі бейтараптығына қол жеткізуге ниетті. Жылдың соңында инвесторлар үшін Қазақстанда аукциондар өткізу жоспарланып отыр. Бизнесмендер энергия жүйе тұрақтылығын қамтамасыз ететін станциялар салуға тартылмақ. Жеңіске жеткен компанияларға мемлекет тарапынан түрлі жеңілдіктер мен қолдаулар көрсетіледі. Возобновляемые источники, они, к сожалению, на сегодня нестабильны. Жаңартылатын энергия көздері өкінішке қарай бүгінде тұрақты емес. Табиғи жағдайларға тәуелді. Барлық энергия жүйе жұмысының тұрақтылығын қамтамасыз ету үшін станциялар салу өте маңызды. Заңға енгізілген өзгерістер арқасында қазір нормативтік база, құжаттамалар жасалып 90 айында бірінші аукциондар өткізу жоспарланып отыр. Станциялардың құрылысына ақша құятын инвесторлар тартамыз деп үміттенеміз. Қазақстандық тарап бірқатар британиялық бизнесмендермен дидарласып, сұрақтарына жауап берді. Халықаралық тәжірибесі зор әлеуетті инвесторлар аукционға қатысуға ниетті екендіктерін жасырмады. Араларында елімізбен бұрыннан байланыс орнатып келе жатқан компаниялар да бар. Жобаларының жемісін көрген олар серіктестік одан әрі нығайтуды көздеп отыр. Қызылорда облысында күннен 120 ваттық электр энергиясын өндіріп сақтайтын жобамен айналысып жатырмыз. Келер жылы оны қолданысқа енгіземіз деген үміттеміз. Қазақстанда шетелдік инвесторларға барлық қолайлы жағдай жасалған, және жобаларды жүзеге асыру өте тиімді. Айта кету керек, алдағы аптада Шотландияның Глазго қаласында климаттың өзгеруі жөніндегі Біріккен ұлттар ұйымы конференциясының 26-шы сессиясы өткізілмек. Еліміздің премьер-министрі Асқар Мамин қазақстандық делегацияны басқарып барады. Іс-шараға 200-ге жуық елден өкіл қатысады деп жоспарланып отыр. Олар климаттың одан әрі өзгеруі мәселелерін талқылап, тығырықтан шығу жолдарын қарастырмақ. Ғалымжан Қарманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін. Чехияда мейрамхана иелері жаңа шектеулерге наразы. Үкімет жарлығы бойынша енді кафе немесе барға тек COVID-19 сертификатымен кіруге болады. Денсаулық сақтау министрлігі жаңа ережелер қоғамдық тамақтану орындарына бір қатар қиындық келтіретіні келіседі. Бірақ індет өршіген жағдайда басқа амал жоқ дейді. Алайда Чехияның ірі қалаларында халық көшеге жаппай шықты. Жаңа ережелер бойынша мейрамханалар мен дамханаларға бару үшін COVID-сертификат немесе мерзімі 3 күннен аспаған ПТР-тесттің теріс нәтижесі керек. Құжат қарашаның бірінде күшіне енеді. Ал ереже бұзылса, жауапкершілікке дамхана иесі тартылады. Оларға айыппұл салынады. Тіпті кәсіп жүргізуге берілген рұқсат қағазынан айыруы мүмкін. Сол себептен наразылық шерулерге табыт әкелген мейрамхана иелері осылайша болашаққа сенім өлді дегенді білдірді. Дүйсенбіден бастап бүкіл ел аумағында осындай шаралар өтіп жатыр. Ең көп халық Прага мен Брно қалаларында жиналды. Үкімет тест нәтижесінің мерзімін қысқартты. Енді ПТР анықтамасы 3 күнге, ал антиген сараптамасы 1 күнге жарайды. Адамдардың көбі артық шығынға барғысы келмейді. Енді олар мейрамханалар мен дәмханаларға бармайды. Жаңа ережелер басқа дәлдеп атылған оқтай тиді. Бірақ үкімет бұл жолы тапанша шүріппесін өз емес, өзгенің қолымен басты. Тек Брно қаласында соңғы шектеулердің кесірінен мейрамхана мен дәмханалардың жартысынан көбі жабылды. Ал Прагада шамамен 40% жұмысын тоқтатты. Жаңа деммен қайта тыныс ала бастаған мекемелерге қайтадан соққы жасалды. Мемлекет саясатын түсінеміз, бірақ неліктен бізге құлақ аспайды? Билік кезекті рет жағдайларың ауыр екенін білеміз, бірақ оны өз күштеріңмен еңсеріңдер деп отыр. Халықтың наразылық танытатынын алдын ала білген. Үкімет алдыңғы шектеулердегі қателерін қайталамауға бекінген. Сол себепті наразылық шараларын өткізу заңсыз деп жариялануы мүмкін. Парламент санитарлық шараларды қадағалау бойынша полиция құзыретін арттырмақ. Атап айтқанда, тәртіп сақшылары кез келген ереже бұзушылық үшін ірі мөлшерде айыппұл салады. Қазір депутаттар оның мөлшерін талқылап жатыр. Бұл заң келесі айдың басында қабылдануы мүмкін. Бұл заң жобасы осыдан жарты жыл бұрын парламентте талқыланған болатын. Сонда айыппұл мөлшері жоғары болғандықтан қабылданған жоқ. 140 мың доллар тым қатаң жаза деп санадық. Қазір мөлшері төмендетіледі, бірақ қалтаға сезілуі керек. Заңды тұлғалар үшін 40-60 мың доллар болады. Депутаттар бизнесті тұншықтыруды, я халықтың әлеуметтік тұрмысын нашарлатқысы келмейді. Алайда тек батыл қимылмен пандемияны тоқтатуға болады. Соңғы аптада Чехияда қатарынан бірнеше антирекорд тіркелді. Күн сайын 3000-дай науқас анықталады. Соңғы рет мұндай көрсеткіш наурыз айында болған. Тек 42 айында 40 науқас көз жұмса, соңғы бір аптада COVID-тен 61 адам қайтқан. Наргиз Бекмағанбетова, Алексей Лаптинок, Павел Невит, Хабар 24, Чехия.
Хабарымызды жалғастырамыз. Әлемде коронавирустың таралуы тағы күшейеді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы осындай мәлімдеме жасады. Кейінгі екі айда қауіпті инфекцияға шалдыққандар мен қайтыс болғандар саны біршама артқан. Ал инфекция мен күрес құралдары әлі күнге шейін әділ бөлінбей келеді, деді ұйым басшысы. Салдарынан індетті жеңу мүмкін болмай тұр. Бүгінде әлемде 245 миллиондай адам ковид жұқтырған. 5 миллионға жуығы қайтыс болды. Ресейде сот 2018 жылы Зимняя Вишня сауда орталығындағы өртке қатысты айыпталушыларға үкім шығарды. Қылмыстық іске қатысты 8 тұлға 5 жылдан 14 жылға дейін бас бостандығынан айырылды. Олардың арасында кәсіпорының бас директоры, күзетші, өртке қарсы жүйенің инженері бар. Ресейдің Кемерово қаласындағы сауда орталығында қайғылы оқиға 2018 жылы 25 наурызда болған. Ғимараттың жоғары қабатына шыққан жалын лезде тарап өрттен 6 адам опат болды, марқұмдардың көбі балалар. Әзірге айтарымыз осы, аман сау болыңыздар.